Облыс әкімдігінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелер жөніндегі ведомствоаралық комиссия отырысы өтті. Жиында мемлекеттік сатып алулар кезінде сыбайлас жемқорлықтың жиілеп кеткендігі айтылды. Сондай-ақ Шалақын және Айыртау аудандарының әкімдері қарамағындағы елді мекендерде қоғамды індетке қарсы қолға алынған шаралары жөнінен есеп берді. Мемлекеттік қызметшілер мен лауазымды тұлғалар арасында жемқорлық фактілері кемімей тұр. Мысалы, Мағжан Жұмабаев ауданының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміндегілердің жұмысынан шикілік шықты. Олар құлағының мүкісі бар жандардың құқығын бұзып қана қоймай, мемлекеттің ақшасын заңсыз жымқырған. Ал басқа аудандардағы мемлекеттік қызметшілер қайта даярлау курстарына бармай шетелде жүрген. Оған қоса іс сапарына берілген қаржыны өз мақсаттарына жаратыпты. Қазір олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Бұдан бөлек облысымызда жалған кәсіпкерлікпен айналысу фактілері көп. 2015-2016 жылдары 4 салық төлеушінің ісі жалған кәсіпкерлік деп танылды. Тағы 15 салық төлеушінің ісі тіркеуден алынып тасталды. Сондай-ақ, камералдық бақылау кезінде кейбір адамдардың салықты толық төлемейтіндігі анықталды. Статистика көрсетіп отырғандай, мемлекеттік сатып алулар тұсында нұрлы жол, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламаларын іске асыру кезінде экономикалық қылмыстар жиірек орын алады екен. В этом году новое законодательство введено по государственным закупкам, новый портал электронный введен. Это все повлияло, конечно, и на качество работы по государственным закупкам. Поэтому мы провели очень серьезное вчера рассмотрение всех вопросов. Селекторлық тәртіпте өткен ведомствоаралық жиналыста Шалақын және Айыртау аудандарының әкімдері байланысқа шықты. Олар да өз аудандарындағы жемқорлыққа қарсы шаралардың қалай жүргізіліп жатқандығынан қысқаша ақпарат берді. Аймақ басшысы аудан әкімдеріне мемлекеттік қызметкерлерді қайта даярлау курстарынан уақытылы өтуін қадағалап, сыбайлас жемқорлық тармағына арналған сайттағы парақшаларды жаңартуды ескертті. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.